Сәлем, достар. Бүгін сендерге өте қызық, әрі күлкілі, әрі ой саларлық ертегі айтып берем. Отырыңдар, жайғасып алыңдар, ертегі басталды. Ұмытпай арнаға тіркеліп пікір қалдырып отырыңдар. Ақылды қоян мен аңқау қасқыр. Ертеде бір орманда ақылды қоян өмір сүріпті. Ол жай қоян емес, ормандағы бүкіл аңдар оған ақыл сұрап келетін, ал ол ешкімді ренжітпей, тапқырлықпен көмектесетін. Бір күні орманға алыстан арып ашқан қасқыр келіпті. Көзінде аштық, іші шұрқырап, азық іздеп келе жатса, алдынан секіріп келе жатқан қоянды көреді. «Ей, сенің жолың болды», деп қасқыр ырылдайды. «Мені бүгінгі асым сен боласың». «Тоқтай тұр, Қасеке», дейді қоян, «менен не пайда?» «Ұсағымын жепте үлгермей қаласың. Оның орнына саған бір құпия айтайын». «Қандай құпия?» дейді қасқыр. «Орманның арғы бетінде, үлкен емен ағаштың түбінде күнде келіп жем жейтін семіз ешкі бар. Қаласаң, соны ұстап берем». Қасқыр ойланбастан келісіп, екеуі жолға шығады. Қоян алда, қасқыр артында келе жатады. Жол бойы қоян шөппен, бұтақпен ізін жасырып, қасқырдың назарын басқа жаққа аударып отырады. Олар өзенге келгенде қоян былай дейді: «Міне, сол ешкі өзеннің ар жағында жүреді. Сен мына жерде тұра тұр, мен үнсіз барып қайда жүргенін байқап келейін». Қоян тастан тасқа секіріп өтіп кетеді де, арғы бетке шыққан соң, ойнақтап шөп арасына кіріп жоқ боп кетеді. Қасқыр ұзақ күтеді. 1 сағат өтті, 2 сағат өтті, қоян жоқ. Ашуы келген қасқыр тастардың үстінен өзі өтпек болады. Бірақ аяқтайып кетіп, гүрс етіп суға құлайды. Суға малшынып, денесі дірілдеп, аңқаулығына ыза болады. «Арам қоян, тапқырлығыңнан айналдым. Бірақ енді сені ұстасам, құтылмайсың», деп кері шегінеді. Ал қоян болса, шөп арасына тығылып алып күліп отыр екен. «Қу тірлік, ақыл мен амалсыз жүрмейді» деп. Содан кейін қоян орман ішіндегі аңдарға қасқыр келе жатыр деп ескертіп, барлығын сақтыққа шақырыпты. Міне, достар, ертегіміз аяқталды. Бұл ертегіден қандай сабақ алдық? Ақыл мен тапқырлық әрқашан күштен басым келеді. Ұнаса, лайк басыңдар, пікір қалдырыңдар. Және де арнаға тіркеліп қойыңдар, келесі ертегілерде жолығамыз. Сау болыңдар.